түркияның туристтері көп баратын анталия қаласында саяхатшылар мінген шағын автобус апатқа ұшырады алты адам жараланған олардың екеуі бүлдіршін арасында шетелдік азаматтар да бар әзірге олардың қай мемлекеттен екені анықталған жоқ деректерге қарағанда шағын автобус анталия кемер жолында аударылған болжам бойынша жүргізуші көлік тізгініне ие бола алмай қалғанға ұқсайды оқыс оқиғаға байланысты түркия қазақстанның түркиядағы елшілігі зардап шеккендердің арасында қазақстан азаматтарының бар жоғын анықтап жатыр